Өмірлік қиын жағдайға тап болған жандарға қол ұшын созатын отбасы орталығының жұмысын бастағанына тура бір жыл болды. Осы уақыт аралығында орталық қызметкерлері мен уақытша мекендеушілердің жеткен жетістігі бағындырған белесі аз емес. Ол туралы отбасын бақыт мекені деген әдемі атаумен өткен мерекелік іс-шарада айтылды. Келесі сюжетте. Отбасы орталығы тұрмыстық зорлық-зомбылыққа ұшыраған жандарға арналған дағдарыс орталығының жанынан ашылды. Жыл бойына бұл жерге көмек сұрап 1200 әйел жолыққан. Орталық мамандары оларға психологиялық көмек, заңгерлік кеңес береді. Сондай-ақ екі қолға бір күрек тауып, бала-шағасын жетілдіруге жәрдем болсын деген мақсатта әртүрлі оқу курстарына жолдайды. Бұл орталықтың негізгі мақсаты осы жерге келіп, әртүрлі өмірдің әртүрлі әлеуметтік жағдайына түскен отбасылардың мүшелері осы жерге келіп бір-біріменен тәжірибе алмасу, бір-біріменен жаңағы ой пікір бөлісу, бірін бірі тәрбиелеу, я болмаса өзін өзін тәрбиелеу. Орталықтағы шеберлік сағаттары тегін өткізіледі. Сабақтарды бүгінде өз кәсібін бастап, жетістікке жетіп жүрген жандар жүргізеді. Солардың бірі Жарқына Еселбаева. Шебердің сабағына қатысқан қыз-келіншектердің көпшілігі қазір ине мен жіпті жандарына серік етіп, нәпақа тауып отыр екен. Жеті группаға сабақ бердім. Тұмар жасаудан, көрпе қыз жасауынан, бесік жасауынан, сумка тігуден әртүрлі шеберлік сабақтарын өткіздім. Былтырдан бері мен 6 айға жуық мастер-класстар өткіздім. Солардың ішінде менде үш атана грант иегері болды. Тегін шеберлік сабақтарына қатысу нәтижесінде жеке кәсіп бастаушылар қатар артқан. Қазіргі таңда 6 ана мен 1 ер азамат иеленген сертификаттарының игілігін көруде. Келушілер орталықта жан-жақты жағдай жасалғандығын айтады. Бір жақсы, мына деген тегін курсымызды өткізгенде балалар бөлмесі бар. Балалар бөлмесінде тәрбиешілері бар, біздің балдарымызды қарайды. Мен деген өзім грантқа тапсырып қойғанмын. Негізі оқу курсын жаңа атамекен оқу курсын жалғастырып, тегін бизнес ашып енді тегін грант алғым келеді. Мерейлі датаға орай ұйымдастырылған сауда көрмесіне 50 қыз келіншектің қолынан шыққан туындылар шығарылды. Олардың ішінде көздің жауын алар әшекей бұйымдар, дәмі тіл үйіретін тәтті тағамдар мен ұлттық үлгідегі киімдер, сәндік қызмет түрлері де бар. Бас орталығы бір негізгі көпір іспеттес, бір-бірімен өте тығыз байланыста, атамекен корпорациясымен жұмыспен қамту, отбасы банкі, қоғамдық бірлестіктер, соның ішінде Тұғырым қоғамдық бірлестігі, Жайықтан қоғамдық бірлестігімен бірлесе тығыз жұмыс жасап, және аналар кеңесімен де тығыз байланыста жұмыс жасаймыз, және бір-бірімізбен пікір алмасып, тәжірибе алмасып, ары қарай осы болашақта да осының тағы бір бағытты, қандай бағытта жұмыс жасауға болатынын айқын анықтау үстіндеміз. Бұл күні бір жылдық жұмыс қорытындыланды. Орталықтың жұмысын жандандыруға үлес қосқан жандарға, серіктестермен алған білімін пайдаға асыру арқылы жетістікке жеткен нәзік жандыларға алғыс хат табысталды. Шара мерекелік концертке ұласты. Аяужан Киреева, Рустем Ишчанов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.